Ох, ё-моё, так, ұйқыдан тұрайық, уже обед болып кетті ау деймін. Мә. Ох, так, так, че-то не жаңалық болып жатыр екен? Так, ешқандай жаңалық жоқ, иә, бүгін. Окей, так, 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 камерамды қосайын. Бәріңе сәлем, достар, сендермен бүгін мен, Флекси. Қалайсыңдар, достар? Менің жаңа видеома қош келдіңдер. Так, достар, бүгін мен, яғни, енді ешқандай жаңалық жоқ, дым жоқ, неге видео бастағанымды да білмеймін вообще. Так, огородын барып тазалап қайтайын. Так, е, айтпақшы, мен амандасуды ұмытып кеттім ғой. Так, е, Айшуақ, че там, қалайсың? Е, ё-моё, үйіңе не болып кеткен, Айшуақ, сенің? Флекси, мен қалаға кетіп бара жатырмын, өтініш, үйімді тазалап бере аласың ба? Мен деген бұл үйіме қарамаған, жинамағаныма бір айдай болып қалып еді, өте қатты шашылып кетті, жаман болып кетті. Мен қалаға бара жатыр едім, өтініш, ремонт істеп берші. Достар, Айшуақ айтып жатыр, яғни, мен қалаға бара жатырмын, анау мынау, яғни, солай үйімді ремонт жасап берші, үйімді әдемілеп берші дейді. Давайте, достар, келісеміз бе, қалай ойлайсыңдар? Так, как раз, достар, бүгін идеяға өте керемет видеоға идея болды. Так, жительдер, қалайсыңдар, че там? Флекси, қалайсың, че там, өзі қалайсың? Ё-моё, достар, видеоға керемет идея табылды. Так, все, Айшуақ, қалаға бара бер. Так, қазір мен үйіңді сен смело істеп беремін ғой. Так, қазір енді мен, достар, ал енді үйін тазалауды бастап кетейін. Қазір бірінші мына жердегі шөптерді алып тастайтын боламыз, қазір вообще керек жоқ. Так, үйінің арты таза ма екен, бәрін, достар, қарап алайын дұрыстап тұрып. Так, а, жоқ, мына жерде тағы шамалы жаман жаман заттар бар екен, яғни шөп, анау мынау дейтін сияқты өсіп кеткен. Ё-моё, еще, достар, мынау дейтін, мынау не, өрмекшінің торы ма, бәрі бар ғой мына жақта. Так, бәрін тазалаймыз, достар, шаң басып жатыр кәдімгідей. Себебі, достар, жаңа айтқандай, бір ай жинамадым дейді. Яғни, достар, бір ай жинамаған үйін, достар, осындай болады деп ойлаймын енді, білмеймін. Бір ай жинамаса дейтін үй деген, достар, быт болып кетеді ғой. Так, осылай, достар, бүкіл заттардың бәрін сындырып тастайтын боламыз, яғни бәрін біз, достар, жаңадан салатын боламыз. Өте керемет болады, әдемілеп тұрып ремонт істеп беретін боламыз, достар, Айшуаққа. Так, ең бірінші, достар, біз оған енді кровать қоятын боламыз. Так, былай екі адамдық кровать қалай болады екен? Так, жоқ, достар, екі адамдық кровать емес, достар, қазір маған бір адамдық керек, себебі ол енді біреу жататын шығар енді қасына. Ей, ештеңе емес. Так, короче, мына жерге тағы осындай, достар, тумбочка аламыз және де қасына осындай үстіне сағат қоятын боламыз қазір. Так, сағат тауып алайын. Все, так, осылайша қоямыз, достар, енді әдемі болды деген ойдамын. Енді, достар, енді бастапқыға бәрі нормально шығып жатыр. Так, мына жерге киім қоятын жасаймыз ба? Жоқ, достар, бұл жерге біз не жасаймыз, достар? Че-то идея келіп жатқан жоқ. Давайте, достар, осы жерге осындай киім қоятын, яғни шкаф қоямыз ба или не қоямыз? Так, айтпақшы, достар, қазір мен ана полын ауыстыратын боламын. Қазір булыжниктан қарағанда қазір железный блок енді, достар, әдемі көрінеді деген ойдамын, себебі аппақ болған кезде, достар, вообще әдемі болады ол. Так, ой, мына сындырып тастайыншы, тасташы. Так, бүйтіп сындырып тастаймыз да, все. Және де қазір, достар, кодын қарап алайын, яғни ананың. Так, все, так, сет 0042 дейміз. Все, достар, өте әдемі болды деген ойдамын. Так, осылай шкафымызды қойдық. Так, енді не жетіспей тұр мына жерге? Так, давайте, достар, маған оның, яғни, видео түсіретін рабочий жер керек қой, рабочий место дей ме, солай айтады, сондай салып беретін боламын. Себебі, достар, ол сендерге видео түсіреді деген сияқты ғой каналында күнінде. Так, сондықтан, достар, мына жерде онда шкафты ала саламыз да, және де мына жақта қазір ақ стол болатын еді ғой. Так, ақ стол қаяқта? Так, все, современный стол дейді ғой. Так, осылай қоямыз ба, достар? Былай қойса қазір, достар, еще қазір мен мониторларын бәрін қойып көретін боламын, достар, әдемі бола ма, әдемі болмай ма? Так, давайте, достар, үш монитор қылдық көрейін, яғни үш монитор дейтін, достар, ол өте керемет. Так, осы жерге основной мониторды қоямыз, қасына екінші, үшінші және де, достар, мына жерге компьютердің өзін қоятын боламыз. Так, жоқ, достар, вообще ыңғайсыз болып қалды, иә. Таста, достар, онда бұны былай вообще, достар, тасташы, ыңғайсыз болып қалды, иә, достар. Ондай болса, қазір, достар, екі монитор қылтатын боламын онда, үш монитор емес, екі монитор деген оның өзі, достар, әдемі деп ойлаймын. Так, еще, достар, қазір менің осының дәл осындай, достар, креслосы бар, яғни шын өмірдегідей осындай когар дейді, яғни оранжевый креслосы бар. Енді видеоларынан көретін шығарсыңдар, веб камерамен түсірген. Так, әдемілеп тұр, осылай, достар, жасап тастаған болатын. Және де төбесіне, давайте, достар, роутер қоюды ұмытпайық, яғни Wi-Fi ғой енді, бұл модем деген сияқты ғой. Осылай, достар, қазір бастапқы енді өте керемет болып жатыр. Так, қазір осылай тамақ жейтін жеріне, яғни холодильнигін қоямыз. Және де, достар, бұл жерге біз стол қақта, стол қоятын боламыз. Так, желтый қоямыз ба? Желтый де жоқ. Так, ей, жаңбыр жауып кеткен ей. Менде, достар, қайта бүгін креатив бар, сондықтан, достар, бәрін жасай аламын, қалаған заттарымның бәрін. Так, жо, жо, достар, мына жер кәдімгідей кішкентай болып қалды, иә, мына жер. Так, онда, достар, мына заттарды наоборот қойып көреміз ба? Все, осылай. Және де, достар, екі столчикті осылай қоямыз да, қазір біз енді оған енді орындықтар қоятын боламыз, себебі тамақ жейтін жері ғой мынау. Енді тамақ жасайтын емес, достар, тамақ жейтін жері. Так, осылай, короче, екі столды қоямыз да, және де үстіне тамақ қойып жіберейін. Так, осылай бір кола и, достар, не, таза қоймай ақ қояйын, достар, ондай емес шығар енді Айшуақ. Ей, так, короче, осыны бүйтеміз да, и мына жерге енді, достар, тағы бір зат жетіспей ма, қалай? Че то өзіме, достар, вообще біртүрлі болып тұр мына жер. Қазір, достар, енді керек зат тауып алатын боламын. Мен қазір жаман шатасып жатырмын, достар, видео көп түсірмегеннен кейін уже. Давайте, достар, соны, давайте видеоның бәрін соңына дейін көрейік, достар. Соңғы кездері каналда, достар, актив дейтін өте аз болып бара жатыр. Так, давайте, достар, Айшуаққа мен кереметтей қылып, короче, әдемілеп тұрып осындай ит жасап беретін, ой, ит емес, короче, осындай иттің үйін, яғни қасына тағы ит салып беретін боламын, достар. Яғни енді соны Айшуақ өзі асырайды деген ойдамын. Енді Айшуаққа енді өздері иттер ұнайтын шығар. Енді осылайына қоямыз, достар. Енді кереметтей қазір ит жасап беретін боламын. Қазір, достар, қалай ит жасайды, қарап алыңдар деймін ғой. Так, қазір міне осылай таңдаймыз. Все, болды, достар. Енді мынау енді Айшуақтың иті. Енді атын, достар, өздері қойып алатын шығар, өзі қойып алатын шығар деген ойдамын енді. Так, енді біз не жасаймыз, достар? Ей, сынып қалған емес. Так, қазір мен өзіме железный блокты алып аламын, достар, қайтып мына жерге қоятын боламыз. Бірақ мен, мә, қазір мен че то, достар, жаман тез сөйлеп жатырмын, неге екенін білмеймін, өзіме ұнап жатқан жоқ тез сөйлегенім. Так, мына жерге, достар, давайте картина қойып көрейік, қандай картиналар бар екен нормально. Так, так, ей, ой, таста не мынау, бүкіл терезені жауып тастаған емес. Так, давайте, достар, қазір штор бар ма екен, достар? Штор болса, сонымен терезені жауып көретін боламыз, яғни әдемі болады деген ойдамын. Так, так, қазір осындай желтый штор дейтін алып аламыз. Және де қазір, ей, ойбай, мына қойылмайды ғой, достар. Ой, таста онда, тасташы, мына қоймай ақ қояйық. Так, достар, так, осылайша қоямыз. Және де, достар, осындай тағы бір екіншісі керек маған. Так, и осыны ала салайық, достар, өте керемет. Мынау не екенін, атын білмеймін, бірақ өте керемет зат. Так, так, короче, осы жерге осылай стиральный машина. Және де, достар, мынандай, мынаның аты не, достар, атын білетіндер бар ма? Вообще ұмытып тұрмын. Короче, мынау дейтін мектептерде, анау мынау жерлерде тұратын ғой, бірақ ана, достар, холодильниктің үстіне қоя салайын. Енді пожар, анау мынау келмей жатса, осындай ауылда енді өрттерді сөндіруге ғой бәрі. Так, енді, достар, осы жерге осындай серый ковер дейтінді қойып шығатын боламыз, яғни дұрыстап тұру үшін ғой, енді жылы болу үшін деген сияқты. Ей, чего, анау тұрып қалған емес, мынандай бак бар ма, не? Е мое, так, так, осы, так, достар, так, жоқ, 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 достар, мына серый цвет че то, достар, әдемі кетпеді. Давайте, достар, оранжевый, яғни Айшуақтың өзінің скинімен бірдей оранжевый скинмен сондай ковер қойып тастайтын боламын, достар. Короче, міне, видеоны тоқтата тұрған болатын, енді ренжімейді деген ойдамын. Короче, видео қатты ұзақ болып кетпес үшін, достар, осылай видеоны тоқтатқан болатын мені. Так, достар, енді бұл жерге не істейміз? Маған че то дым идея келіп жатқан жоқ. Давайте, достар, айтпақшы, гирландия бар екен ғой. Е мое, ұмытып кетіппіз. Мынау вообще, мынау әлі керек жоқ вообще. Давайте, достар, как раз алтыда жаңа жыл келе жатыр, достар, өте керемет қылып үйін безендіріп беретін боламыз осындай гирландиямен, достар. Әдемі, достар, көріп тұрған шығарсыңдар, иә, анимациясы бәрі өте керемет болып тұр мынаның. Так, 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 достар, почти енді үй дайын деген ойдамын. Почти емес, ол уже дайын, өйткені, достар, мен енді керек деген заттардың бәрін жасаған болатынмын. Так, қазір, е, ит, қалайсың, е, деймін. Так, достар, тағы не бар? Так, давайте, достар, мына жерге скамейка салатын боламыз, себебі далада отырып енді әңгіме айтып, анау мынау деген сияқты сондай, короче, тағы біреулер келіп қалса, далада отырып әңгіме айтуға керемет, достар, әдемі скамейкалар қоятын боламыз. Осылай үшеуін қойдық, все, болды, жетеді деген ойдамын. Так, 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 все, болды. Так, тұрайын. Және де, достар, енді не істейміз біз? Так, қазір не істеуге болады? Так, давайте, достар, коврик, яғни, а, жоқ, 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 бұндай емес. Яғни, достар, мен, короче, ана кірген кезде, короче, бірдеме жазылатын коврик іздеп едім, ондай жоқ екен. Жарайды, жоқ болса жоқ, ей, ештеңе емес. Жоқ болса, достар, жоқ шығар енді, тасташы, іздеуге желание жоқ. Так, үй, е, Айшуақ, уже келіп қойдың ба, не, че там? Қазір сенің үйіңді әдемі қылып ремонт істеп берген болатын. Короче, қазір міне, ей, мына есік салуды, достар, әдемі қылып есік салуды ұмытып кетіппін ғой. Так, е май, бірдеме ұмытқан сияқты едім, достар, осыны ұмытып кетіппіз ғой. Так, біреу, жоқ, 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 достар, мына біреу вообще әдемі емес. Ондай болса, достар, мына жерде тағы сындырып тастайтын боламыз, вообще керек емес дей ма. Так, короче, енді біз короче деп айта беретін мынау, айта беретін іс деп комментарийға жазбай ақ қойыңдар, енді өзім солай үйреніп кеткенмін. Так, осы жерге осылай железный блокты қоямыз және де осылайынан мынау ступенька дей ма, аты қандай мынаның? Ей, жоқ, керегі жоқ. Короче, Айшуақ, сен үйіңді таныстырып кетейін. Сенің, міне, осындай кірген кезде осындай холодильник, анау мынау короче, так, сен тамақтарыңды толтырып қояйын ішіне, яғни менде креатив қой, как раз тамақтарың осылай толтырып қояйын. Осы жататын жерің, анау мынау рабочий местің. Енді үйің саған ұнады деген ойдамын. Осындай керемет гирлянда қойып қойған болатынмын. Иә, Флекси, саған үлкен рахмет. Мә, жаман қуанып жатырмын мен. Үлкен рахмет саған, Флекси. Ал, достар, енді сендерге видео ұнады деген ойдамын. Сендермен болған мен, Флекси. Ал ендеше, давайте.